Бізде азық-түлік қауіпсіздік бар ма, жоқ па? Еліміздегі астық қорын бақылап отыр ма? Бізге нақты мәліметтер керек. Олар жеткілікті мөлшерде, қоймаларда тұр ма? Осы жағдай сіздерді де алаңдатады деп ойлаймын. Армысыздар, құрметті қандастар. Бидің айтқанын байқұсты айтады, аузыңдың дуасы жоқ дейді ғой. Мен 5 жыл бойы айтып келе жатқан сөзімді жақында президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев айтты. Ол қандай сөз десеңіз, халыққа жөн көрсететін, еліміздің экономикасын көтеретін, халықты асырайтын әншілер, шоу-бизнесмендер, болмаса спортсмендер емес, олар ғалымдар, олар ұстаздар, олар біздің медициналық қызметкерлер деп. Менің Facebook парақшамды қарасаңыз, 5 жыл бойы мен осыны кемінде 100 рет айтқан шығармын. Екінші, менің ана лотереяға тоқтату керек деген ұсынысымды да парламенттегілер естіп, арнайы заң қабылдап жатыр. Казахстане ограничит использование слова лотерея. Остальных организаторов подобных розыгрышей предлагают теперь наказывать. Об этом на пленарном заседании Мажилиса заявила министр культуры и спорта Казахстана Ақтоты Райымқұлова. Сондықтан ел болып айта берсек, әйтеуір мына биліктің құлағына жететін сияқты. Және де мен кейінгі бір жыл бойы айтып келе жатқан мына оптимизм мен пессимизм жайлы Американың атақты психологы Мартин Селигманның еңбегі арқылы үйретілген дәрменсіздік дегеніне, оптимизм дегеніне бізге қазір керегі рухымызды түсірмеу үшін бізге оптимист болу керек, шексіз оптимист болу керек деген сөзді айтып жүрдім. Кеше президенттің аузынан оны тағы да естідім. Енді қазір мен мүмкін биліктің құлағына жетер, депутаттардың құлағына жетер деп тағы бір мәлімдеме жасағым келіп отыр. Бұл коронавирустың ең қауіптісі біздің өмірімізге, денсаулығымызға қауіп төндіргеннен бұрын экономикамызға деген қауіпі орасан зор болайын деп тұр. Өйткені бізде азық-түлік қауіпсіздік бар ма, жоқ па? Менің соған сенімім аз. Азық-түлік дегенде не? Адамдардың ең көп тұтынатыны астық, сүт өнімдері, ет, күріш, сонан кейін май. Қазақстанда өндірілетін осы тамақ түрлері. Солар жеткілікті мөлшерде, қоймаларда тұр ма? Мына зерновая расписка дейді, астығы барлар өздері бір қағаз беріп қояды. Менің қоймамда осынша астық бар деп. Егер бұл карантин ұзаққа созылатын болса, астық жетпей, ашаршылық болуы мүмкін, бетін арығысын. Сондықтан халыққа қанша астық керек, соны есептеген адамдар бар ма екен? Соны халыққа жеткізіп жатыр ма? Егер бұл карантин сәуір бойы созылатын болса, мүмкін мамырға созылатын болса, қанша ұн керек болады, қанша май, қанша күріш, қанша ет керек болатын болады? Осы біздің қоймаларда жеткілікті мөлшерде бар ма, жоқ па? Осыны неге ешбір үкімет басында отырған министрлер, болмаса президентіміз халыққа айтпайды? Мен осыған жауап таба алмай отырмын. Естігем жоқпын ешкімнің аузынан. Екінші, қазір мына теңге құлап, доллар шарықтағаннан кейін осы азық-түліктер сыртта сұранысқа ие ғой. Сондықтан осы астығымызды, жаңағы сұйық май, күрішті шетелге долларға қызығып, қымбатқа сатып жіберіп, өзіміздегі азық-түліктің қорын азайтып алмаймыз ба? Осыны қайсыларыңыздың таныстарыңыз, депутат таныстарыңыз, министр таныстарыңыз бар, тектеп жіберсеңіздер, солар бізге айтса екен, еліміздегі астық қорын бақылап отыр ма? Шетелге шығармайтындай қандай да бір жағдай жасап жатыр ма? Көбінесе билік осы инфляция кезінде бағаны ауыздықтаймыз деп базарды аралап, сол жердегі апалардың сауда жасап отырған кісілерді ауыздықтауға тырысады. Соларға барып бір талап қоюға тырысады. Болмаса дүкендерді аралап, бағаны көтермеңдер, бағаны былай ұстап тұрыңдар деп солармен күресуге тырысады. Бұл деген келе жатқан бұлтпен, келген желмен сыртқа шығып, бір қолыңа айыр күрек алып соғысумен бірдейсіз қой. Бәріңіз біліп отырсыздар, бәрін қалай көксеруге болады. Және олар егер астықты қымбаттан алып жатса, наубайханалар, олар қалай бағаны түсіреді? Ешқалай түсіре алмайды. Сондықтан бұл бағаны ауыздықтаудың бір ғана жолы ол үкімет.
сол өндіретін адамдарға белгілі бір субсидия беріп, мүмкін НДС-тен азат қылып, алып тастап, түрлі салық жолдарымен көмектесіп, оларға бағаны бір белгілі мөлшерде белгілеп тастап, көтермейтіндей. Сол кезде нарықтағы ең адамдар көп тұтынатын күн көріп отырған нан, сүті, еті, шайы, майы, күріші белгілі бағада тұратын еді. Сол кезде ел бұлдай күйзеліске ұшырамаушы еді. Осы жағдай сіздерді де алаңдатады деп ойлаймын. Мені қатты алаңдатады. Бірақ билік тарапынан осыны нақты түсіндіріп жатқан әлі бірде бір видео үнді көре алмадым. Құрметті мені көріп отырған халық қандастарым, құрметті мені көріп отырған үкіметтегі істейтін қандастар, осыны биліктің құлағына жеткізсеңіздер екен, қарапайым халықтың жүрегі орнына түсу үшін осы мәлімдемелерді бізге берсін деп талап етейік. Егер де осы сізді толғандырса, сіз осыны үкімет басындағы адамдар халыққа түсіндіру керек деп санасаңыз, осы видеоны барлық чаттарға тарата жүріңіздер. Бізге анықтық керек, бізге нақты мәліметтер керек. Көптеген адамдар маған, Ахметбек аға, қазақты ойласаңыз, неге сабақтарыңызды тегін бермейсіз? Курсқа қатынасуға ақшам жоқ деп жатады. Осы секілді мыңдаған пікірлерден кейін 12 күндік психологиялық өзгергім келеді атты тегін челлендж бастадық. Қатынасу үшін төмендегі сілтемені басыңыз.